Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Желтоқсан көтерілісіне 32 жыл. Облыстық әкімдікте кеңес үкіметінің солақай саясатына қарсы шығып, қазақ мүддесін қорғаған қайсар жандарға құрмет көрсетілді. Алматыда еркін сөз байқау қорытындыланып, жеңімпаздар марапатталды. Үздіктер қатарында Жетісу арнасының тілшісі Алмат Хамит те бар. Жарнама ілу мәдениеті дегеніміз не? Оның орналасу тәртібін қадағалайтын мекеме бар ма? Тілшіміз қаладағы айылдамалардың көркін қашырған мәселеге зерттеу жүргізіп көрді. Бүгін облыстық мәслихат депутаттары 2019-2021 жылдарға арналған облыс бюджетін бекітті. Алда атқарылар жұмыстарды анықтап, өңірдің әлеуметтік экономикалық даму бағытындағы маңызды мәселелер талқылады. Мақсат міндеттерді белгіледі. Алдағы жылда атқарылар жұмыс көп, жоспар ауқымды. Өңір өркендеуіне бөлінген қаржы да қомақты. Келер жылға арналған жалпы бюджет жобасы 449,7 миллиард теңгені құрайды. Жоспарлы қаражаттың басым бөлігі әлеуметтік салаға бағытталып отыр. Білім, мәдениет, спорт, денсаулық сақтау саласын жетілдіру алдағы маңызды міндеттердің бірі. 2019 жылы облыстағы 21 білім ошағы күрделі жөндеуден өтеді. Аудан, қала, әсіресе ауылдардағы мектепке жіті көңіл бөлінеді. Материалдық техникалық базасын нығайту, заманауи технологиямен қамту жұмыстары жалғаспақ. 2019-2021 жылдарға арналған бюджет жобасында әлеуметтік саланы дамытуға 682 миллиард теңге көзделді, немесе жалпы көлемнің 54,4% құрайды. Білім беру саласы бойынша 2019 жылға ағымдағы шығындары 171,1 миллиард теңгені көзделіп отыр. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында мамандарды ауылдық елді мекендерге жұмыс істеуге тарту жалғастырылуда. 2019-2021 жылдары 2244 маман тарту 74 миллиард теңге қарастырылды, оның 2019 жылға 142 маманға 2,3 миллиард теңге құрайды. Келер жылы Жетісу жерінде құрылыстың да қарқын артады. Аймақта 7 спорттық кешен, облыс орталығында жабық жүзу бассейні, 60 пәтерлі 185 тұрғын үй салынбақ. Аймақтарды дамыту бағдарламасы бойынша Еңбекші Қазақ, Іле, Жамбыл аудандарындағы елді мекендерді толықтай электр жүйесімен қамту көзделген. Бұл бағытта 13 жоба әзірленіп, жергілікті бюджеттен 1,5 миллиард теңге қарастырылды. Бұл жерде Талдықорған қаласының газ бұру жүйелерін және Бақанас Сарыөзек Үштөбе АГРС-ын құрылыстарын аяқтауға республикалық бюджеттен 2,8 миллиард теңге бойынша жергілікті бюджеттен 3 миллиард теңге бағытталып отыр. Текелі қаласының жылу жүйесін қайта жаңғыртуға 414,7 миллион теңге, оның ішінде республикалық бюджет есебінен 252 миллион теңге. Алматы облысында ауыл шаруашылығының дамуы қарқынды. Қазір облыс республика бойынша көш бастап тұр. Мәселен, соңғы 3 жыл бұрын 377 миллиард теңгенің өнімі өндірілсе, биыл 700 миллиардқа жеткен. Ендігі меже бұдан да жоғары, деді облыс әкімі. Амандық Баталов өңір еңбеккерлеріне бұл бағытта бірнеше тапсырма жүктеді. Келер жылы өңірде қант өндіретін тағы бір зауыт құрылысы басталады. Жиында аймақ басшысы Ескелді ауданындағы тәтті түбір өңдеудегі кәсіпорынды іске қосу қажеттігін айтты. Ауыл шаруашылық 3 жыл бұрын Сергей Асламовичу я говорил вам, скажи мне, 370, да, было? 370 миллиардов тенге, қазір мы 700 миллиардов уже, однозначно. Налоговые поступления 1,5 раза выросли. Соның барлығы мне бірге істеген жұмысымыздың арқасында. Өңірде әлеуметтік экономикалық дамыту жолында қолға алынуы тиіс жұмыс көп. Кезек күттірмес бір мәселе – халықтың әл-ауқатын арттыру, жұмыспен қамту жайы. Келер жылы өңірде еңбек нарығын дамытуға 621 миллион теңге қарастырылды. Нәтижесінде жаппай кәсіпкерлікті дамыту, бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламалары жүзеге асады. Сонымен қатар жол жөндеу, газдандыру жұмыстары да күн тәртібінен түспек емес. Доңыз жылында Сарыөзек-Қорғас, Қоғалы, Көксу, Қарабұлақ, Алматы-Өскемен бағытындағы автожолдар қайта жаңартудан өтпек. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Кеңес одағының шаңырағын шайқалтқан желтоқсан оқиғасына 32 жыл толды. 1986 жылдың ысқарында 70 мыңдай қазақ жастары Алматыда алаңға шығып, бейбіт түрде билікке талап қойып еді. Алайда Қызыл империя оларды аяған жоқ, ұрды соқты түрмеге қамады. Бостандыққа ұмтылған қыз жігіттер қазір бір-бір үйдің отағасы, отанасы. Бүгін аймақ басшысы Амандық Баталов жетісулық желтоқсаншыларды облыстық әкімдікке қонаққа шақырып, құрмет көрсетті. Басшыны сіздер сайладыңыздар, орган, партия орган сайладыңыздар. Сіздер айтасыздар, депутаттығаны халық сайлайды, бе?
Ал энди башын сиздер сайласаңдар, халыктын колдоо менен сайлоолоруңуз керек го. Сиз халыктын колдоосуз, халыктын акылдашпайсыз. Өздөрүңүз сайладыңдар да кой. Партия өзү шешет. Жок. Алаңга чыккан жаштар бийликке осылай батыл үн катты. Каңгып келген сүрөгөй көлгө пана болмайтын мисал айтты. Сырттан келген саясатчы да элге пана боп жарытпайтынын айтты. Олардын желтоксандагы желдей толкуган экпини Мәскеуді шошытты. Содан бас көтергендерді ұрып соғуға бұйрық берді. Сөйтіп алаң қызылғанға боялды. Отаршыл империя сарбаздарының қыз жігіттерді өлімшетіп сабағанын халық қаһарманы Роза Бағланова да өз көзімен көрген. Бұл туралы атақты әнші көзі тірісінде отандық арналардың біріне сұхбат беріп, сол кездегі жағдайды жылап тұрып еске алған болатын. Қыздардың шашынан тартып бағына ұрып жатыр. Еркек балалардың кәдімгі мына белден төменгі жағына кәдімгі солдаттың кәдімгі күрегі бар ғой, күрегі. Сол күрекпен ұрып жатыр. Жүрегім дүрсілдеп қалай жеткенін білмеймін. Жылай-жылай бардым. Ресми мәліметке қарағанда көтерілісте 164 адам қайтыс болған, 2000-ға жуығы тұтқындалған. Солардың 100 шақтысы сотталып кеткен. 300-дей студент таяқ жеп азап көргені аздай оқудан шығарылған. Сол тізімнің ішінде Айсұлу Кеңесова да бар. 19 жастағы бойжеткен құрбыларымен алаңға оқиға басталған екінші күні барыпты. Аяз әптен күшіне мінген түннің бір уағында мұздай қаруланған әскерлердің шабуылына ұшыраған. Бәріміз тырқыратқан кезде қаштық шын керек. Жан керек екен қашып. Сол алаңда 2-9 этаж жүр. Сол үйдің несіне дубинкамен бізді әдізге тығылдық. Дубинкамен ұрып-ұрып соғып. Шетімізден сүйреп әкеткен кезде үстіге қарай өмеледік. Одан кейін барып больницаға жаттық. Больницада 13 күн. Басымда әлі міне трещина әлі бар, әлі де ауырам. Бастысы бұл көтеріліс кеңес үкіметінің шаңырағын шайқалтты. Қазақ жұртының тәуелсіздік алуына жол ашты. Ал оқиғаның ортасында болған қыз жігіттер тарихтың тірі шежірелері, батырлары. Жетісулық 30 шақты желтоқсаншымен кездескен облыс әкімі де ерліктеріне ел болып бас иетін жеткізді. Орындарыңыз бөлек, золотыми буквами алтын әріппен жазғансыңдар. Менің тәуелсіздігім тарихымда. Менің Қазақстанның тарихымда. Қазақ елінің тарихында. Сіздерді ешқашан ұмытпаймыз. Аспанымыз ашық болсын, еліміз тыныш болсын. Сіздердің отбасыларыңызда только қуанышпен сонда үлкен жақсылықтар көп болсын. Алматы облысында 90 көтерілісіне қатысқан, бірақ әлі ақтала алмай жүргендер әлі бар болуы мүмкін. Ондай азаматтарға жетісулық 90-тықтар қоғамдық қоры құқықтық ақпараттық көмек беруге әзір. Ал басқосуда әкім кеңес билігінің темір тәртібінен сескенбеген кешегі қыз жігіттермен бүкпесіз пікір алмасты. Бұл кездесуде әңгіме де айтылды, өлең де оқылды. Ерлік пенен намыс сотын ояттық, әлем жүзін өзімізге қараттық, ұлтымның бас көтері бұл қызы, желтоқсанда қамал бұзған қазақпыз. Рахмет. Амандық Баталып шақырған қонақтарын құрғол шығармады, әрғайсына ақшылай сыйлық табыстады. Соңында бәрі суретке түсіп, әдемі естелік қалдырды. Мұхит Тоқтасын, Жасұлан Шымкенже, Жетісу, Талдықорған. Талдықорған қаласының әкімдігі де желтоқсаншылардың басын қосып, тәуелсіздік күні мерекесіне орай салтанатты жиын ұйымдастырды. Дастан Шалтабаев аймақта 19 азаматты қабылдап, әрбіріне құттықтау хатын табыстады. Шара барысында желтоқсан оқиғасының куәгерлері сөз алып, 32 жыл бұрынғы оқиғаның мәніне тоқталды. Айтуларынша, желтоқсан ызғары қазақ жастарының намысын қайрап, адам құқығы, сөз бостандығын аяқ асты етпеудің қамын жасаған, ең алдымен тәуелсіздікке жол салған бастауы болды. Тоқырау заманында өмір сүрген біздің қазақ еліміз үшін желтоқсан оқиғасы сондай бір оқиға керек болды ма деп ойлаймын. Себебі бұл оқиға өте жастардың жалындаған жүрегін ашып, бүкіл тәуелсіздікке жол ашты. Жастарымыз осындай өздерінің ұшқындаған ұлтжандылық екенін, жүрегінің қанды қызу екенін, біздің қазағымыздың елі мемлекетіміз тек қана жүрегі жалындаған бір патриот халық екенін көрсетті деп ойлаймын осындай кезде. Алматы облысында көгілдір отынмен қамтылуы тиіс 470-тен астам елді мекен болса, соның 26% табиғи газға қосылған. Алдағы жылы бұл көрсеткішті 33%-ға жеткізу жоспарда бар. Алайда ол үшін газға қосылу бағасын реттеу керек. Мәселен, орташа есеппен алғанда өңірде әр үйге табиғи газ кіргізу құны 350 мың теңге. Ал ол өзге облыстармен салыстырғанда қымбатырақ. Бұл жөнінде облыстық мәслихаттың тұрақты комиссиясы отырысында айтылды.
халық қалаулары баға белгілеу мәселесіне баса назар аударып, жауапты мекеме өкілдерін сұрақтың астына алды. Қосылу құнын бірі инвесторлардың салған қаржысы мен атқарылған жұмыс есебімен байланыстырса, бірі монтаждау жұмысын атқаратын мекемелердің қойған бағасы деп отыр. Дегенмен комиссия өкілдері арнайы жұмыс тобын құрып, барлығын тексеретін болды. Сонымен қатар бәсекелестік орта қалыптастырып, бұл жұмыстарға арнайы аттестациядан өткен жеке компанияларды да тарту мәселесі қаралды. Және де басқосуда өңірді газдандырудағы кедергі жайттар да талқыланды. Газ қосудың бағасы көп жерлерде елдің наразылығын тудыруда, өйткені қымбат 350-400 мың деген. Сондықтан осы мәселені ары қарай осының дәлді дұрыстығына көз жеткізу үшін бір комиссия құруды дұрыс деп есептедік. Бәсекелестік ортаны көбейтуіміз керек, кәсіпкерлерді көбейтуіміз керек. Осы жөнінде бұларға жасалымдардың қамқорлығы аз деп есептедік. Себебі Алматы облысының елді мекендерін газдандыру үшін оны жасайтын азаматтар көбею керек, инвесторлар көбею керек. Сонымен қатар комиссияның отырысының күн тәртібінде өңірді қатты және сұйық отынмен қамту мәселесі де қаралды. Облыстық энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының айтуынша, бұл жағынан ешқандай кедергі жоқ. Қажетті 20 миллион литр сұйық отынның 90%, ал керекті 1,5 миллион тонна көмірдің 96% жеткізілді, деді Айдар Беркінбаев. Қатты отынның әр тоннасы орташа есеппен 13 мың теңгеден сатылып жатыр. Алматыда отандық бақ өкілдері арасында өткен еркін сөз байқауының жеңімпаздары анықталды. Түркі тілдес журналистер қорының ұйымдастыруымен өткен шара тәуелсіздік күніне орайластырылып отыр. 300-ден аса үміткердің арасынан үздік деп танылғандары бірнеше аталым бойынша марапатталды. Қазақ журналистерінің кәсіби біліктілігін көтеру және ынталандыру мақсатында еркін сөз шығармашылық байқауы екінші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Биыл қазылар алқасының қарауына 300-ден астам жұмыс түскен. Байқауға халықаралық экономика және құқық қаржы тақырыптарында жасалған қазақ тіліндегі материалдар қабылданған. Біз еркін сөз шығармашылық байқауының басты ерекшелігі, бұл жерде біз ұлт пен ұлысқа қарамаймыз, бірақ ең басты талап ол тек қазақ тілінде жазатын журналистердің байқауы. Басты қойылған талабы проблеманы ашып көрсету, сонымен қатар шығу жолдары, мамандардың сараптау, яғни проблеманы айтумен қатар, сонымен қатар шығу жолдарында көрсету болатын. Бұл біздің Қазақстанның дамуына үлес қосуға жаңағы мүдделі болған журналистердің еңбегі сараланды. Мысалы бір ғана айта кететіндігі бар, ол өткен жылмен салыстырған кезде өткен жылда маманнан барып сұхбат алған жұмысты ол сол журналистің еңбегі ретінде қарастырған болатын. Биыл ондайға қарамады. Яғни мамандан пікір ала салу ол әдетсіз деу, кішкене өзіндік ойы бар, өзіндік сараптауы бар, өзіндік шешу жолдарын ұсына алатын жұмыс болса соған мән берді. Бұл кеште жаңалыққа жаны жақын және жақсы істердің жаршысы бола білген журналистердің бір қатары қошеметке бөленді. Олардың қатарында Жетісу телеарнасының экономика хабарының жүргізушісі Алмат Хамид те бар. Үздіктер қатарынан табылған әріптесімізге ынталандыру сыйлығы табысталды. Ал үздік мақала аталымы бойынша бас жүлде Ана тілі газетінің тілшісі Дана Иманбаеваға бұйырды. Үздік сайттағы мақала номинациясын Егемен Қазақстанның тілшісі Бауыржан Мұхан жеңіп алды. Еңбегі еленген ақпарат майданының тағы бір үздігі 24 кезет арнасының тілшісі Мерей Мұратқан қызы. Ол үздік телесюжет аталымы бойынша сый сияпатқа ие болды. Еркін сөз республикалық байқауына қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Биыл бірінші рет қатысып отырмын. Таңдаған тақырыбым АқШ пен Қытай арасындағы сауда соғысы, оның Қазақстанға әсері деген тақырып болатын. Білікті экономистермен сұхбат алдым. Еркін сөз байқауының жылдан жылға деңгейі артылып келе жатыр. Бұл қазақ журналистері үшін үлкен мотивациялық байқау деп ойлаймын. Мерекелік кеште ұлттық идеологияны қалыптастыруға атсалысып жүрген әйел журналистер клубының өкілдері де құрметке бөленді. Сондай-ақ жас журналистер мектебінің оқушыларына да демеушілері атынан сыйлықтар табысталды. Ботагөз Бейсенбай, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Алматы қалалық сотында детектив жанрында жазылған шығармаларға арналған байқаудың да жеңімпаздары анықталды. Қалалық соттың 50 жылдығы мен Заң медиа корпорациясының 25 жылдық мерейтойына орайластырылған бәйгеге еліміздің түкпір-түкпірінен 70-ден аса үміткер өз туындысын жолдаған. Қатысушылардың басым көпшілігі жас драматургтер мен журналистер және заң саласының мамандары.
Байқаудың мақсаты қазақ прозасында кенжелеп қалған шытырман оқиғалы шығармалар жанрын дамыту болып отыр. Сондықтан ұсынылған 30-дан астам детективтік шығарма 4 ай бойы заң газетінде жарияланған. Қазылар халқасының айтуынша үздіктерді анықтау оңай болмаған. Көп ішінен дара шыққандары жүлдеге тағайындалған 1 миллионды өзара бөлісті. Одан бөлек үздік ондық қатарына енген қатысушыларға да ынталандыру сыйлықтары табысталды. Кемел Тоқаевты өз айтып жатамыз, ой, детективтің королі деп. Одан кейін осы жанрда жазатындар өзі сиреп кетті. Сондықтан осы жанрды тірілтейік деген ой келді. Және құқықтық саладағы жалғыз басылым болғандықтан біз енді осы жанрды бұдан кейін бұдан ары қарай да түгендеп, оны жазып жүрген адамдарды жаңа марапаттап, осы жанрға деген қызығушылықты тудырсақ деген ой келді. Үйдің иесі кемпір мен оның немересі қайтыс болды. Одан кейін капитан мен оның көмекшісі сол қылмыскерлерді іздестіре бастады. Жалпы бұл мен үшін жас драматург, жазушы, жас әдебиеттанушы ретінде бір жаңа жанрға, мен өзім үшін тың жанрға қалым тартып есептеледі. Әлемде болып жатқан оқиғалармен таныс болыңыздар, кезек жаһан жаңалықтарында. Ақшта бірнеше күнге созылған қарлы боран толастамай тұр. Аймақтағы кейбір елді мекендерде қардың қалындығы жарты метрден асып, 265 мыңға жуық адам жарықсыз қалған екен. Қатты дауылдың салдарынан 2000-нан аса әуе рейсі кейінге шегеріліп, елде қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Синоптиктер дәл мұндай ауа райы алдағы күндерде осындай болатынын айтады. Түркияда жүрдек пойыз апатқа ұшырап, 9 адам қаза тапты. Тағы 46 адам түрлі дене жарақаты мен ауруханаға түсті. Оқиға Анкара Коне бағытымен кетіп бара жатқан жолда болған. Жолаушы тасымалдаған көлік жерасты жүргіншілер көпіріне соғылған. Салдарынан көпірдің жартысы вагондардың үстіне құлап басып қалды. Қазір оқиға болған аймақта құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жергілікті биліктің мәліметінше, қайғылы жағдай пойыз жүргізушінің жылдамдықты шамадан тыс асыруынан болған. Әлемдегі ең биік ағаш Австралияның Тасмания аймағында екен. Оның биіктігі 100 метр. Өсімдікті жергілікті тұрғындар центурион деп атаған. Ол қолбасшы деген мағынаны білдіреді. Яғни ежелгі римдіктер әскер басқаратын адамды осылай деген көрінеді. Сонымен қатар аралда тағы бір алып ағаш өсіп тұр. Оның ұзындығы 97 метрге жеткен. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Берқызы, Амина Құдайберген, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда әлі күнге дейін жарнама беру мәдениеті қалыптаспай келеді. Көшеге шықсаңыз көретініңіз қалай болса солай жапсырылған парақшалар, оңды-солды ілінген қағаздар. Өз дүниесін жарнамалаушы мекемелер ақпараттық қағаздарын аялдамадан бастап үйдің есігіне дейін іліп кете береді. Ал олар тәртіпке салу әзірге мүмкін болмай тұр. Кәмшат Мұхамеджанның журналистік зерттеуі. Қала көшелерімен жүріп келеміз. Жарнамалар жарқырап тұр. Үсті-үстіне ілінген бірі ескі, бірі жаңа. Жылдам несие рәсімдейміз, сатушы іздейміз, жұмыс қажет. Мұнда жарнаманың түр-түрін табасыз. Сәні де, түрі де бірінен бірі озып тұр. Алайда ортақ қате дұрыс орналастырылмаған. Қаланың дәл орталығында жарыса жапсырған қағаздар көрген көзді де көңілді де құлазытады. Мынандай күй жоқ. Культурно ілінген дұрыс. Жақсы мәдениет тілімен ілінгендер дұрыс болды. Көбінесе біз остановкада тұрамыз. Сыртында керек емес, әрине өте аккуратно дұрыстап қойса. Көріп жүрем. Енді ағашқа бейті жабыстырғандар дұрыс емес, өзінің бір несі болу керек деп ойлаймын. Бұл бір ғана аялдамадағы жағдай. Жалпы қазір қалада осындай 182 автобус тұрағы бар. Оның тек 95-іне жарнама қағазын ілуге рұқсат берілген. Ал шаһар көшелеріндегі хабарландырулардың заңды талапқа сай орналасуын қалалық көлік және автомобиль жолдары бөлімі қадағалайды. Бұл істе салғырттық танытатын көбіне жеке кәсіпкерлер дейді мамандар. Жыл басынан бері 12 аялдамадағы заң бұзушылықты анықтапты. Білмеймін, жеке тұлғалар өздерінің іліп тастайды, оған кім рұқсат беріп жатқанын ешкім білмейді. Енді жарнамасын алып тастаймыз, бізден рұқсат бермейді. Біз бермегеннің өзінде олар іліп тастайды. Біз аламыз да оны алып, басқа өзіміздің жаңа саяси нені қайта іліп тастаймыз. Жарнамалар бойынша бізде ішкі істер органдарымен айыппұл саламыз. Рейд барысында жөнсіз жарнама орнын қала көшелерінен де байқадық. Гауһарана бойындағы көрнекі құралдардың қазіргі көрінісі осы. Көпшілік жүретін жол бойы сауда орындары, тіпті есік маңдайшалары баттасқан парақшалардан көрінбейді.
сіздердің таза жұмыс деген, тұрақты жұмыс деген хабарламаңыз бойынша. Бұл жаңағы нарушение болады. Бірінші очередьте сізге қазір ауша ескертеміз. Қанша ескерту айтылып, айыппұл салынса да, бұл мәселе әлі күнге шешімін таппай келеді. Әрине, оның себебі де жоқ емес. Көшедегі қате, сұрықсыз суреттерді ұдайы қадағалайтын, қарайтын мекеме әзірге болмай тұр. Бір күндік рейд барысында оны да аңғардық. Жергілікті полиция қызметкерлерін сөзге тартқанымызда біздің құзыретімізге кірмейді деп қысқа қайырды. Жыл басынан бері осы көп қабатты тұрғын үйлердің есіктеріне, подъездерге осы жарнама ілу бойынша біз 58 уведомление бердік. Енді негізінен бұл өте күрделі проблемалардың бірі болып тұр. Өйткені бұл бет-келбетін бұзады осы үйлердің, подъездің, есіктерінің. Сол үшін әр үйлердің пәтерлері өздері бізге көмектесу керек. Осында жарнамалар іліп жатқанда сондайларды тоқтату керек. Шакира апайдың осы шимай шатпақпен күресіп жүргеніне бірнеше жылдан асыпты. Пәтер иелері кооперативінің жетекші сөзіне сенсек, үйлерге ілінетін жөнсіз жарнамалардың дені концерттік хабарландырулар. Мәселен, Жансүгіров көшесіндегі мына көп қабатты тұрғын үй әншілердің, әртістердің кештерін жарнамалайтын тұрақты орынға айналғандай. Қабырғадағы қағаздарды апталап жуып тазалағанымен күн өтпей қайта қалпына келіп жатады екен. Осы стенаны жуыдық мінекей, прямо счет білеп тұрып, только жуып боламыз, іліп кетеді. Білмеймін бұны кім қадағалайды, концерт солардан көп қойымыз. Пастайын айты мынаны, мына жарнаманы алыңыздар, неге лесіздер рұқсатсыз, бізге штраф салайын деп жатыр, деп айтамыз. Жарайт-жарайт кет, сонымен қаласы үшін алмайды. Тұр мінекей, өзіміз алған шалдық, мінекей қайтадан жаңа жарнамалар өтпеді. Дәл осындай көше бойындағы жарымжан жарнама жайы бір күндік жұмыспен бітпейді. Бір ғана қағаз болғанымен оны ілудің өзіндік тәртібі, талабы бар. Ал соны сізбен біз ескерсек, бұл олқылықтың орнына толар ма еді бәлкім. Кавшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қазақ көрерменіне тақиялы періште Қажымұқан бейнелері арқылы танымал Әлімғазы Райымбеков биыл 80-нен асты. Кино өнерінде қайталанбас образдар сомдаған тұлға осы аптада туған жеріне барды. Ауылда ағайын туыстармен қауышып, жастармен кездесті. Көксу ауданы Еңбекші Қазақ ауылындағы жиыннан тілшіміз баяндайды. Өзімді таныстырып қояйын. Омаров, Айла Омарұлы, 28-демін қазақ. Бойда жоғары білімді оқытушы. Қарияны елжұрт әлі күнге тақиялы періште деп атап кеткен. Кинодағы кейіпкер мен өмірдегі Әлімғазы атаның еш айырмашылығы жоқ. 50 жыл бұрынғы алпамса денелі, кең пейілді, тайлақ сол қалпында. Сабырлы байсалды. Сөйлеу мәнері де тұлғасына сай. Қартайса да қадірін жоғалтпаған қарияның әңгімесін көпшілік зор қызығушылықпен тыңдады. Ылғи да жүрген жерімді айтып жүрем. Шіркін-ай, осы Әлімғазы атамай қартаюды нәсібесі қандай жақсы деп. Өйткені бұл жерде берекелі шаңырақ, ынтымақты отбасы, ұлдары қандай, қыздары қандай, әке мен ана деген қоспайтеректі бір керемет бейкке көтеретін керемет үлгілі отбасы. Мен бұл кісілерді осы жағынан да атап айтқым келеді. Қария тақиялы періштеден бөлек оннан аса фильмге түскен екен. Өнер өлкесіне өзіндік өрнегін салған тұлға мәдениетіміздің дамуына айрықша үлес қосты. Кездесуде оқушылар Әлімғазы атаның өткен өмірі жайлы сұрап білді. Өнер жолынан да хабардар болды. Өзіміздің өлкемізден шыққан, ауылымыздың ақсақалы, тақиялы періште болып, әлемге әйгілі болған Әлімғазы Ысмағұлұлы Райымбековтің өмір жолымен таныстыру. Біз үлкен мақтанышпен осы зор тұлға деп, өзі спортшы, палуан ағамыз, сонымен қатар егіз өмір, егіз ғұмыр, екеуін қатар алып жүрген ағамыздың өмірін жас ұрпаққа жеткізу еді. Шараға қатысқан оқушылар қарияға арнап арна өлеңдерін оқып, жырдан шашу шашты. Сонымен қатар сахна төрінде әуезді ән шырқалып, өнерпаздар өнері тамашаланды. Балалармен сұхбаттасып, берген сұрақтарына жауап беріп, жауап алып, риза болып, өз басым халқыма, еліме, жұртыма, Еңбекші Қазақ ауылына мың да бір рахмет айтам. Ескеріп, шақырып, осындай балдармен кездестіріп, туған ел, туған жер дегендей мінекей келіп, еліме, жеріме келіп, қуанып тұрған жайым бар.
Алимғазы Райымбеков облысымыздың құрметті азаматы, әрі Батагөй қариясы. Бүгінде Талдықорғанда өткізілетін жиын тойларға арнайы шақырылады. Жас буын өкілдеріне ақпатасын беріп, ұрпағынан өнегесін көрсетіп келеді. Шараясында да көрермен қауым аузы дуалы ақсақалдың ақ тілек батасын алып тарқады. Мадина Берқызы, Амина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, жетсу телеарнасы. Жастар өзара қарым-қатынастан нені ескерген жөн? Жалпы жеке тұлғаның ой өрісі қабілетін арттырудың тиімді тетігі қайсы? Жетісулық жастар осы сауалдар төңірегінде пікір алмасты. Белгілі медицина ғылымының докторы Марат Әсімов жетісулық жастарға шеберлік дәрісін өткізді. Тренингте бас қосқан студенттерге түйінді тұжырым айтып, шешу жолдарын көрсетіп берді. Тренингте қатысушыларға берілген алғашқы тапсырма осындай болды. Ойын шарты бойынша шеңберге тұрған қыз жігіттер орын алмасу арқылы түрлі жаттығу жасайды. Кейін әрқайсы өз орнын тауып, шеңберді қайта қалпына келтіру шарт. Мұнда студенттердің алдымен есте сақтау қабілеті, жылдамдығы, ұжымдық жұмысы ескеріледі. Ал бастысы күрделі түйінді дереу шеше алуы. Біздің, яғни, осы жастардың осы санамызды, психологиямызды арттырып, дамытып, оны ары қарай, яғни, дамытады. Және де бүгінгі тренингте бізде көптеген ойындар болды. Бұл ойындар біздің есте сақтау қабілетімізді одан сайын, яғни, жоғарылатып, көп жоғарылатады. Және тағы да бүгінгі тренингте біз осы психология жайлы, сана жайлы көптеген мағлұматтар алдық. Бұл біздің, яғни, болашағымызға өте қажет деп ойлаймын. Жастар ойнап қана қоймай, ойлау қабілеттерін де сынға салды. Түрлі викториналық сауалдарға жауап беріп, білімдерін де көрсетті. Ал алматылық белгілі ғалым қатысушыларға жасөспірімдер психологиясын дамытуға кеңес берді. Ғылымда дәлелденген әдіс-тәсілдер арқылы мәселені шешу жолдарын да көрсетіп берді. 20 жылдан аса уақыт қолданылып келген өзін-өзі тану әдісін көпшілікке үйретті. Наш коллектив, наша кафедра. Біз жастардың қалыптасу, олардың ойлау қабілетіне жұмыс жасап келеміз. Күнделікті кездесу жиындарда, олардың орталарында жүріп, түрлі жайттерді көріп, біліп жатамыз. Тренинг 1-2 сағат болғанмен оларға кәдімгідей ой салады. Ойын болсын, пікір алмасу болсын, жас буынға қажет. Шеберлік сағатына 17-20 жас аралығындағы жастар қатысты. Өзін-өзі тану әдісі әсіресе осы жастағы жеткіншектерге қажет дейді маман. Ұйымдастырушылар тиімділігі мол, бүгінгідей жиынды жастар арасында жиі өткізуді қолға алған. Ендігіде облыс орталығындағы оқу орындарының білімгерлерін қамтымақ. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғанда дзюдодан жасөспірімдер арасында Алматы облысының чемпионаты басталды. Оған жетісу өңірінің әр аймағынан 300-ден аса спортшы қатысып жатыр. Жас саңлақтар 2 күн бойы татамиде 16 салмақ дәрежесінде сынға түседі. Жетісу өңірінің үздіктеген 15-16 жастағы дзюдо күресінің шеберлері Талдықорғанда бас қосты. Балуандар үшін бұл жарыстың маңызы жоғары, өйткені топ жарған саңлақ өңір құрамына алынып, келер жылы өтетін Қазақстан чемпионатында бақсайтын болады. Ел біріншілігі ақпан айында Тараз қаласында жалауын желбіретеді. Аудандардың бәрі қазір іріктеу чемпионатына қатысуда. Шықайсың, жарып бөлемайсың, қазір бәрі аудан жұмыс жасап жатыр. Жақсы-жақсы спортшылар нәтиже көрсетіп жатыр. Оларды атап өтетін болсақ, Арман Аружан, Еңбекші Қазақ ауданынан, Нұрғалықова, Мөлдір, Талғар қаласынан, және Қуанып Жанай, Талдықорған спорт интернатынан, Құралхан Думан, Талдықорған спорт интернатынан. Бұл жарыста 300-ден аса балуан шеберлік сынасып жатса, оның оны Қазақстан чемпионы. Ел біріншілігін ұтқандардың қатарында Алтынбек Қоғайбек те бар. Ол жеңістің оңайлықпен келмейтінін айтады. Дайындығым жақсы. Алдында Бегарс ағамыз мастер-классына бардым. Жақсы-жақсы приемдерін үйрендім, өзім қателіктерімді таптым. Алдағы мақсатым енді олимпиада чемпионы болу, Қазақтың көктеуін желбірету арманым. Мамандардың айтуынша, командалық есепте бас жүлдеде негізгі үміткер ретінде Талдықорған Кербұлақ, Еңбекші Қазақ ауданының балуандары танылған. Жарыс жеңімпаздары ертең белгілі болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, жетісу телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.